Қытайдың бірнеше аймағында қуатты жер сілкінісі болды. Бұл көршілес Қырғызстан, Өзбекстан және біздің Қазақстанға да әсер етіп, жерасты дүмпулері тіркелді. Толығырақ тілші материалында. Қытайдың Шыңжаң ұйғыр автономиялық аймағында 7.1 балдық жер сілкінісі болды. Зілзала ошағы Ақсу префектурасының Уши уезінде 22 шақырым тереңдікте тіркелген. Табиғат апатынан елдің кей аудандарында электр желілер істен шығып, тұрғын үйлер мен ғимараттар қирап қалды. Зардап шеккендер туралы әзірге ақпарат жоқ. Зілзала ауданына құтқарушылар аттандырылды. Қырғызстан аумағында да жер сілкінісі болды. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарының мәліметі бойынша зілзала магнитудасы 6.2 балды құрады. Жерасты дүмпулері Ыстықкөл облысының Жетіқұз, Ақсу аудандарында қатты сезілді. Қаза тапқандар туралы ақпарат жоқ. Қырғызстанның төтенше жағдайлар министрі зілзаланың қаупі жоғары деген ақпардың қауесет екенін айтып, тұрғындарды сабыр сақтауға шақырды. Өзбекстанда да 3-4 балдық жер сілкінісі тіркелді. Дүмпулер Ташкентте, Андижанда және Ферғанада қайталанды. Фариза Жанғанаева 24 кезет.